Trallallero trallallà. Bitto bandito trattorito. Bob curwa. Liri li lari la. Tung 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 sahur. Бомбардило крокодило, тралалело тралала, тун-тун сахур. Бұл фразалар қазіргі интернет мәдениетінде кең таралған. Негізінен TikTok пен басқа да әлеуметтік желілерде қолданылатын танымал сөз тіркесі. Ол нақты мағынаға ие емес деп көп адамдар ойлайды, бірақ дыбысталуы ерекше есте қалатын ритмде болғандықтан адамдар оны жиі әзіл, ойын немесе түрлі видеолардың фонына қолданады. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Абай ой арнасы. Бүгін сіздерге қазіргі кезде TikTok, Instagram желісін шығарған итальянша мемдердің ащы шындықтары мен аудармаларын айтатын боламын. Видео басталмас бұрын лайк басып, арнаға тіркеліп, колокольчик басуды ұмытпаңыз. Ендеше мен бастаймын. Ең біріншісі ол Бомбардило крокодило. Ол мемде ұшақты алып басына қолтырауынды қойып қойған бейне елестейді. Бұл мемнің мағынасы өте жағымсыз және қорқынышты. Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe. Бұл сөздерді естігеннен кейін қандай ойда болдыңыз, комментарийға жаза кетіңіз. Енді осы видеоның соңғы және қызықты жеріне де келіп жеттік. Бұл екіншісін айтуға аузым бармайды. Ол тралалело тралала. Бұл мемдегі құбылыс аяқ киім киген акула елестейді. Бұл видеодағы ең қорқыныштысы және ең жаманы десем қате емес. Өздеріңіз қараңыздар. Тралаллера тралалла, чертов бог и чертов Аллах. Я был с моим чертовым сыном, играли в Fortnite, когда вдруг приходит моя бабушка Арнелла Ля Капелла. Келесіде қандай видео түсіргенімді қалайсыздар, комментарийға жаза кетіңіздер. Бар ақпараттармен бүгінгі видеоны аяқтаймын. Видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Абай арнасы. Сау болыңыздар.